Allah Subhanahu wa Taala adamzatı jaratkandan keyin dünyada oğan sınaq beredi. Sınaq her türlü boladı, kıyınçılık bende, kuanış bende, ağır başlıklar da beriledi. Bunun varlığı da adam balasın sınav için, hürmetli ağayın. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ deydi Kur'an-ı Kerim'de. Mündetti türde sınayımız deydi. Ne narsa men, korkunuş bende sınaydı. Adam balasına üreytu at geydi. Her türlü narsadan, jumıstan, akşadan, dünyadan, balaşağıdan, yerten künüm ne bola deken degen sekildi. Jäne de açtık bende Allah Subhanahu wa Taala sınay degen. Kazir Kudayga şükür. Açtan ölüp jatkan otandaşımız jogo, bırak kördü ol, waqtta öttü kei birilerin basından. Jappay halktın basından öttü. Ол да Алла Субхана ва Тааланың сынағы екен. Алла Субхана ва Таала ешкімге зұлымдық жасамайды. Қандай да бір басына іс түсіп жатса, ол Алланың сынағы пенденің өзіне өзі еткен зұлымдығының себебінен де болуы мүмкін. Мал мүлікті азайтып та сынаймыз дейді Алла Субхана ва Таала. Және де жанды да азайтамыз дейді. Туған туыс, бауыр, бауыр еті балаң араңнан өтеді. Аллах Таала алады, біреуді ерте, біреуді кеш, ол да сынақ. Сол сәтте сабыр еткендерді сүйіншіле дейді Алла Субхана ва Таала. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға соларды сүйіншіле дейді. Бұл дүниеде бір адам саған сүйінші алып келсе, сүйінші хабармен келетін болса, қуанасың. Тезірі айтса екен дейсің. Сүйінші деп тұрса, ол жай нәрсені айтып жатқан жоқ. Демек сен содан қуанатындай нәрсені айтады. Сен елемейтін бір нәрсені келіп саған сүйінші демейді. Біледі одан қуанбайтыныңды. Бірақ сен қатты қуанышқа бөлетін нәрсені келген кезде хабарды айтпай тұрады алдын ала. Сүйінші дейді. Ей, аласың сүйіншіңді, айтшы тезірақ дейсің. Неге? Себебі сен қуанатын нәрсе. Енді ол сүйінші басшы тарапынан келсеші. Елбасынан саған сүйінші бір хабар бар десе, қандай халге түсіз. Патшалардың патшасы Алла Субхана ва Тааланың өзі сүйінші деп жатыр. Кімдерге? Сол басына қиыншылық түскен кезде, басына сынақ берілген кезде сабыр еткендерге дейді. Ал енді сабыр ете алмай, Алла Субхана ва Тааланың тағдырына шыдай алмай қарсы келетіндер бар. Ол сәтте не істейді? Налыйды, әр жерге ұрады басын, оңға да солға да. Ең соңында тіпті өзіне өзі қол жұмсауға дейін барады. Ол болып та жатыр. Әлемдік статистика бойынша минутқа жетпей бір адам өліп жатыр өмірден дейді. Өз өзін өлтірумен. Неліктен? Себебі Аллаға, періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларға қиямет күніне және де тағдырға иман келтіру деген мәселе бар. Тағдырға деген кезде жақсылықта, жамандықта Алладан деп білу. Сол тұста әлсірегеннен кейін не істейді? Өз-өзіне қол жұмсауға дейін барады. Алла Субханаху ва Тааля басына бір қиыншылық берді. Не үшін? Оны сынау үшін. Біреуге енді байлық, қуаныш беріп жатыр. Ол да сынау үшін. Сол сәтте шыдай алмай тағдырға қарсы іс-әрекет жасады. Бүгінгі тақырыбымызда сол төңірегінде болмақ. Адам баласы өз-өзіне қол жұмсау. Жиіліп бара жатыр. Себептері әркімдікі әр қалай. Бірақ басым көпшілігі негізгі себебі басына түскен күнге шыдай алмай тағдырына қарсы келу. Құран Кәрімде Алла Субхана ва Тааля сынаймыз деді. Енді қиналып жүрген бауырға біз көбінесе намаз оқы, құлшылық ет. Оразаң дұста, шаман келсе қажылыққа бар, зекетіңді бер, өмірің жақсарады деп айтамыз. Яғни басқаларын айтпағанда да намазды айтамыз әсіресе, бір-бірімізді уағыздағанда, намаз бастасайшы, өмірің жақсы болады. Мен намаз бастаған едім, Құдайға шүкір, өмірім реттелді дейміз. Шындығында ол намазды бастап, хидаятқа түскеннен кейін оның сынағы еселеп келеді. Себебі ол әлгі секілді бастауыштағы емес ол. Ол жоғары сыныптағы адам.
Onun derecesi Allah'ın alında joharrak buladı. Allah subhanahu wa ta'ala اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِم۪ينَ كَالْمُجْرِم۪ينَ deydi Kur'an-ı Kerim'de. Müslümanlar men cürüm jasaydın, jamandık jasaydınların ekevini ten kılamız mı deydi. Ekev bir mi deydi, jo, bir emes ol ekev. Mindetti türde Allah'dan korkatın adam, Allah'dan korkatın adam kim? O'nun buyruklarını orındaydın adam, o'nun tıygan tıyımdarından tıyılatın adam. Ol mindetti türde Allah'ın alında derecesi joğarı buladı. Bir satı olsa da elgeden joğarı buladı. Әрине, соңғы сәтімен өлшенеді адам баласы. Бірақ дүниеде оған үкім беру барысында сізбен біз не істейміз? Намаз оқып жүрген адам мен одан жарықта жүрген адамның екеуін тең қоя алмайсың. Мына дүние, дүниеде ең соңғы Алла дейтін адам қалмаған кезде қиямет болады. Алланы еске алатын соңғы адам жер бетінде қалмаған кезде қиямет болады. Демек, мына дүниенің тұруының өзі Allah subhanahu wa ta'ala Müslüman için ustap tur dünyanın. Müslümanın derecesi joğarı. Onun için de yendi. Kulşuluklarına bekem adam tıkı odan da joğarı boladı. Tünümen kanqıratın, tünümen nefsinin sonunda jüretinmen tünümen tahajjud adam, tahajjud okuyduğun adam ekeu bir dey bolmaydı. Harine ol joğarı boladı. Allah subhanahu wa ta'ala sınayt dedik. Өмірде сынақ береді. Біз тағдырдың жақсылығы да жамандығы да Алладан деп білдік. Иман еттік. Алла субханаху ва тааля сізбен бізге дүниеде көптеп нығметтер береді. Берген кезде адам баласы қуанады. Алла мені жақсы көреді екен деп. Енді сынақ беріп, шамалы сот берген нәрселерінен алған кезде Алла мені тастап қойды деген ойға барады дейді. Құран Кәрімде Алла Субханаһу ва Тааля айтады. Аллах Таала Рабби акраман дейді берген кезімізде. Алған кезде ше. Сынақ бергенде Рабби аханан деп. Назар салмай қойды, тастап қойды мен деп. Екі сәтте де ол сынақта болады екен ағай. Енді Құдай Тағала Құран Кәрімде әлгі намаз оқитын мен намаз оқымайтын деді қой енді. Құлшылық істейтін мен істемейтін деп. Ол намазға жығылып, құлшылыққа келгеннен кейін сынаққа ілінбейміз деп ойлай ма дейді. Ол сынағы есесімен болады оған, бірақ ода көтере алатын күш болады. Иммунитет пайда болады ода. Басына қиыншылықтар келе ма, оның намазы бар. Барып жалбарынатын. Қиыншылықтар келді ма? Оның бойында сабыр деген Алла субханаһу ва тааланың оған беретін сипаты пайда болады. Одан жырақта жүрген адамдарды көбінесе байқаймыз. Басына қиыншылық түсті ма дереу Аллаға қарай бет бұруға бара бермейді көбісі. Әбден әр нәрсеге басын ұрып-ұрып болғаннан кейін соңында барып келеді. Ал Алланың әмірлерін орындап жүрген пендеше ол не істейді? Қиыншылық келді ме бірінші ол Аллаға қарай жалбарынады. Я Раббым. Ол бара алмайды себебі беті де жоқ қарауға. Оның айтқанын орындап жүрмегеннен кейін оған қай бетіммен Аллаханы жаямын дейді. Алла субханаһу ва тааляға мұқтаж емес секілді сезініп жүрген адам ол кішігірім басына қиыншылық келген кезде дереу оған қарай бұрылмайды. Оның намаз оқып жүрген адамдарда ол не істейді? Дереу, «Я Рабби, мына қиыншылығымды мен жеңілдетші, құтқаршы» деп, әрбір басына қиыншылық түскен кезде Аллаға қарай бұрылады. Яғни сондай бір күш пайда болады ода. Оны иман дейді. Басына қиыншылық келді ма, дереу Аллаға қарай жалбарынады. Сол үшін оған сынақтар жеңіл болады. Әлгі сізбен біздің айтып жүрген «намаз оқысаң ғой, өмірің реттеліп кетеді» деген сөздің сыры міне осы. Неге? Себебі дереу бұрылатының бар. Және де сен басына қиыншылық келсе де, «Я Рабби, бұның да артында бір хайырлық бар ғой. Инна мәәлі үсірі үсіра» дегесің ғой өзің. Құран Кәрімде уәде бергесің ғой. Қиыншылықтың артында міндетті түрде көптеп жақсылықтар келеді. «Фа инна мәәлі үсірі үсіра» деп тағы да қайталап айттың ғой. Бұл қиыншылығың артында көптеп маған жақсылықтар бересің, мен оған сенемін, «Я Рабби» деп шыдаймыз.
Ал энди одан жаракта жүргөн адам эмне истейди? Өзүн ар жака бир урат. Тагдырга каршы келет. Неге деген сурак? Неге деген сурак? Аны мазалай берет. Энди намаз окуп кулчулук этип жүргөн адам ондай өз-өзүн кол жумсауга бара койбайтын чыгар. Жагы себептерин айтып кеттик. Көбүнесе бул нерсеге душар болуп калып жаткандар кимдер? Мусулман. Бирок Алла субхана ва тааланын буйруктарын орундауга, тыйган тыйымдарынан тыйылууга тырышып жүрмөгөн баурларыбыз. Барлык нерсе онун пландагандай болуп кете берүү керек эди. Болмай калды. Неге? Немесе басына бир ауру беретин болса, неге мен? Неге мени сынайт бүйтип? Неге ананы сынамайт? Бир агабыздын баласы аккан боп ауырды. Аль-Фарабидин боюнда институтта жатты. Сонда койлатын сурагы неге дейт? Намаз окуп кетти деген кезде катты кубандым. Намаз окуп кетипти кой машалла. Ар бир иште бир хайыр бар деген кой. Оңой эмес балаңды балаң ауырып жатса өз жалгыз ул бала сонда барып сухбаттасқан кезімде неге деген сұрақ қойды. Намаз оқып жүрсе де не үшін оқыды? Әйтеуір осыған бір дәрмен бола ма екен, осы жазылып кете ме екен осыдан деген мақсатта бастап кетті. Сонда неге дейді? 10 адам өлтіргенде жүр ғой, емін еркін. Неге оған бермейді? Неге маған береді? Неге менің балам не кінәсі бар? Кәхф сүресінде Муса алейхиссалам мен Хызр алейхиссаламның кездескен екеуінің оқиғасы бар. Бір емес, үш оқиға ол жерде қозғалады Кәхф сүресінде сонда екеуінің оқиғасы Муса алейхиссалам көптеп тәлім алады. Бізге көрініп жатқан жаман деп көрініп жатқан нәрселердің артында хайыр бар екендіктерін үйренеді Муса алейхиссалам. Соны баяндап бердім. Сонда да жанына батып тұр, қабылдай алар емес. Ақыры өмірден өтті, бірақ сол бала өмірден өтетін болды ғой деп тағы да бір қыз дүниеге келді. Тағы да бір бала дүниеге келді артынан. Құдай тағала бір баласын алғанымен бір қыз бір бала артынан сыйлады. Әрбір істе бір хайыр бар. Соның артынан түсінді туысқанның кім екендігін және араласып жүрген жора жолдастың кім екендігін. 2 жыл жаттық, бір жора жолдас келіп түнеп қасында көмектескен жоқ. Жұмысы тоқтап, базары қиналып жүрді туған туысқандары. Қарамай, ақшасымен туған туысқандарын тастап, жора жолдастармен күніге солармен уақыт өткізетін еді. Отбасымен араласып, басқа тағысындағы туысқанды ұмытып кеткен еді. Квартирада жүрген бауырларына көмектеспей жора жолдастармен кеткен еді. Бірақ соңында түсінді. Осы 2 жылдың ішінде кімнің кім екендігін түсінді. Яғни Алла субхана ва тааля басқа бір нәрсе бере ме? Міндетті түрде оның артында бір хайырлық бар. Сендерге жамандық болып көрінуі мүмкін, бірақ ода жақсылық бар. Сендерге жақсылық болып көрінуі мүмкін, бірақ ода жамандық бар. Сендер білмейсіңдер, Алла біледі дейді Құран Кәрімде. Басымызға бір нәрсе келді ме? Алла субхана ва тааля дана бол. Ол бекер бермеді ол нәрсені. Алла субхана ва тааляның елшісі бір шайқаста жүрген кезде Абу Хурайра радиаллаһу анху айтады. Батырлықпен шайқасып жатқан біреуді көрдік дейді. Келіп, я Расулалла, біз мынау секілді істей алмадық қой. Қараш, өте сақ, оңына да солына да қарайды. Қараш, қалай дін үшін дұшпандарға қарсы ешкім бұған тұрып бере алмай жатыр. Оңынан келгенде, солынан келгенде байқап қалып, дереу қылышымен қайтарып, қандай ерлік танытып жатыр деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол отта деп айтты. Бәріміз таң қалдық дейді. Абу Хурайра радиаллаһу анху артына түсіп алдым дейді. Неге? Істеп жатқан ісін қараңыз. Қалай ол отта? Содан майданның алаңында бір кезде оны жарақаттанған күйде таптым дейді. Сол өзінің жарақатына шыдай алмай өз-өзін өлтірді дейді. Мен қауымымның арабтарда қауым бар ғой, жаңағы ру-ру секілді. Қоңырат, ұлы жүз, кіші жүз, оның ішінде найман, албан деген секілді. Менің руымның мәртебесі үстем болсын дедім деп барып, әлгі ауруға шыдай алмай өз-өзін өлтірді дейді. Жүгіріп келіп, я Расулалла, сіз жайында біреуге өстіп куәлік берген едіңіз ғой, ол отта деп айтқан едіңіз ғой. Сол адам осылай-осылай істеді деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ашхаду анни расулуллах деп үш қайталай айтады. Алланың атымен Аллаға куәлік етемін. Мен куәлік беремін. Мен Алланың елшісімін деп. Куәлік етемін мен Алланың елшісімін деп үш қайталай айтты дейді. Яғни сендер не менің айтқанымды
Sen bi tursundar ma? Men paygambarmın goy. Onun artına barıp tüsüp körüp endi Abu Hurayra da kızıkkan şar ne üçün eken degen. Sebebin bilgiş kelgen şar paygambar sallallahu aleyhi ve sellem onun soğunu ne bulatın Allah subhanahu wa taala aldın ala bildirip otur. Men Allah'ın elçisimin kuvalik eteyin dep tağı da bir sendirip otur. Sahabalar tağı bir sonday adamdı maqtadık deydi. Maqtağan ek ol tozağı dep paygambar sallallahu aleyhi ve sellem aytı deydi. Sonda sonunda onu da baykasak jarahatına şıday almay көбүнесе мына батырларда колсуз жүрөм ба, мой аяксыз жүрөм ба деп сондай нерсеге өз-өзүн сала салат. Караңыз, бул сиз басыңызга түшкөн бир кыйынчылыкта кол жумсайтын болсаңыз, анын халы не болмок? Мына жакта караңыз. Алланын жолунда майданда жүрүп Алла субханаху тааланын мейримин элине алмай жүр. Неге? Себеби шыдай алмай, ауыртпашылык, алга ауырбатканына намысын ойлап эртең колсуз жүрөм ба деп өз-өзүнө кол жумса жиберип атыр. Кылышын жерге коюп, тәнин соган тастай салды дейди. Сүйтүп өлүп кетти дейди. Алла субханаху тааля бизге мына денебиздин бир бөлүгүнө де зыян берүүгө уруксат этпейди. Ойломайык, тәнім өзүмдүкү өзүм билем, өмүрүм өзүмдүкү өзүм билем деп жок. Sizge berilgen bul tän amanat etip berilgen dünya. Sizge berilgen bul ömirde amanat etip berilgen. Onu siz kalaganınızça jumsay aluğa hakkınız yok. Allah subhanahu wa taala'nın buyurgan buyruktarı bir elge Allah subhanahu wa taala'nın elçisi aytadı go. Tänine sürüt saluşulardı. Lağnettesin deydi Allah taala. Saluşulardı da saldırışulardı da deydi. Nege? Özgörtüs. Allah'ın jaratkan jaratılısına riza bolmay özgörtüp jasap atır. Ал энди өз-өзүн өлтүрүү дегенче толук бир денеңдин бир бөлүгүнө кесип тастауга немесе өзгөртүүгө хакың жок экен, толук кандай өз-өзүнө өзүн өлтүрүп жиберүүчү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Сендердин алларыңда бир үммөт бирөө өттү" дейди. Алдын үммөттөрдөн өз-өзүн кол жумсат дейди. Алла субханаху ва тааля пенде маган асыктыма деди. Ягъни оган белгиленген өмүрдө кыйып не истеп жатыр? Алдын ала. Жүзүгө асыр, алдын ала өлүп маган карай. Бул бир Аллага махабат менен асыгуу эмес. Риза болмой өмүрүнө асыктыма, мен оган жаннатты харам эттим деген. Деген экен Алла Таала. Мен оган жаннатты харам эттим дейди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир жаназага келе жатканда, "Я Расулулла, бул пышак менен өз-өзүн өлтүрдү" деген кезде жаназасын окумай кетип калды дейди. Не үчүн? Мусулман кафир болуп кетти ма? Жок, мусулман эди ал. Биледи кийинен сахабалардын аны окуйтун. Бирок сол иштин кандай үлкен күнө экендигин билдирүү үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жаназасын окумады. Окумады анын жаназасын. Жана одан кийингилерге сабак болсун деп. Энди жаңа айтып кеттик, бул ишке кимдер түшүп калат көбүнесе? Өмүрдө кыйналып. Мына жаштар тарапына келетин болсак, ал төсөктө жаткан адамдын энди түшүнүктү. Бирок ал да кеширимди деген нерсе эмес. Кыйналып кеткендиктен хадисте келеди. Катты кыйналып кеткен адам былай деп дуа этүүнө гана уруксат экен. Я Рабби, осыдан кийинги, яны ошо сынак берилди го, кыйынчылык берилип атыр, басына ауруу берилип атыр. Осыдан кийинги өмүрүмдө мен үчүн кайырлык бар болсо, онда мени жасат. Ал болмасашы, онда менің жанымды алшы деп қатты қиналған адамға төсек тарды. Болады, арқасы шырып кетеді, қиналып кетеді адамдар бар. Шыдай алмай кетеді. Сүйтіп қана дұға етуге рұқсат дейді. Ар жағында мен үшін хайырлық бар болса, жазылып кетер бір, мен үшін хайырлы өмір болатын болса, себебі жазылып кеткеннен кейін де ол күпірлікке кетіп қалуы да әбден мүмкін. Жазылып кеткеннен кейін де ол қайттан күнәға белшесіне батуы мүмкін. Жоқ, ар жағында мен үшін хайырлы өмір болатын болса, онда мені жасат. Болмайтын болса, я Рабби, менің жанымды алшы деп дұға етуге ғана рұқсат етіледі. Алла субханаху ва тааля Құран Кәрімде "Уала тақтулу анфусакум" өз-өздеріңді өлтірмеңдер дейді. Өз-өзіңді өлтірме деп жатыр. Алланың бұйырған бұйрығына қарсы келіп
Және тағдырына риза болмай, сол іске барғандарға Алла субханаху тағала бұл дүниенің өзінде қараңыз, бірінші болып оған берілетін жаза не болып тұр? Жаназасын пайғамбарымыз салса оқымай отыр. Бүгінгі таңда да қайтыс болғандарға көбінесе баратындар кімдер? Өз-өзін өлтіргендерге. Көп имамдар барғысы келмейді. Ана молда барасасын, біреу табасасын. Өзгелерге сабақ болсын. Қайтыс болатын болсаң, тіпті Ханафи мазхабында үлкен имамдарға баруға тыйым салынады. Халық артынан еретін сөзі өтімді имамдарға тыйым салынады дейді. Қатардағы жаназа шығара алатын бір мұсылман шығарасасын дейді. Артынан адамдар еретін имамдарға баруға болмайды ол. Неге өзгелер ойлансын соны? Қараш, жаназаңа да тіпті имам келмейді. Қатардағы біреулер шығара салады деген жаназасын. Ал енді мынау жастар жағына келетін болсақ, көбінесе қазір еліктеумен. Енді біздің елде Құдай сақтасын бет аулақ, бірақ өркениетке жеттік, дамыдық деп жатқан елдерде, рухани жағы әлсіреп жатқан елдерде, тіпті өз-өзін өлтіру күнін де ажыратып қойған дейді. Махаббат күні, алдау күні, анау күн, мынау күн деген секілді, өз-өзін таудан жоғары биік ғимараттан тастап өлтіре ме? Уышы өле ма, тағысын тағы сондай күндер ажыратқан дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, қиметтің күні кісі бұл дүниеде не нәрсемен өзін өлтіретін болса, ол темірмен өлтірді ма, оған қолына темір беріледі. Өз-өзін асып өлтірді ма, дәл солай. Уышы өлтіре ма, не мен өлтіретін болса бұл дүниеде, сол нәрсе беріледі, сонымен өзін қиметтің күні өз-өзін өлтіріп, сондай азапта жүреді дейді. Адамдардың бәрі көре салысымен дереу біледі ол, бұл дүниеде не үшін барғанды, жаңағы қалай өлгенді. Енді сол өз-өзіне қол жұмсау арқылы мәселесін шешті ма, соған кеп тоқталайық. Басына түскен мәселе шешілді ма, әйелімен ұрсып қалды, тағысы тағы бір нәрсе болды, айып ашылатын болды, не істейді? Қаншама ит өлейін, сонда анау жылайды. Оған бір нәрсе доказать етемін мен деп. Онымен мәселе шешілмейді ғой. Балаң қиын ауруға түсті, арда жүгірдің, берде жүгірдің, жазылмайтын ауру, ақша іздеп жатсаң басқа қиын алып кеттің. Не істейді? Баратты. Әлгі мойнына түскен жүкті көтере алмағандықтан барып өз-өзін асып жатады. Мәселені шешті ма? Шешкен жоқ. Сол мойнына салған жібің немесе атып өлтірген оғың, ішкен уың сенің мәселеңді шешіп бермейді. Адам алдымыздағы өткендерге назар салу керек. Тарих не үшін оқытылады? Өткеннен тағылым алу үшін, ғибрат алу үшін. Және олардың қателігін жасамау үшін. Олардың жіберген қателігін қайталамау үшін оқытылады. Біздің алдымыздағыларға қарайықшы. Ең қиын сәт бізде ғана ма? Жоқ, басқаларда да болды ма? Ал енді Алла субханаху тағала әрине жаңа айтып кеттік, Алла залым емес. Сіз Алланың бұйрықтарын орындап, тура жолмен жүрсеңіз, сынақ келмейді емес, келеді. Бірақ сізде оны көтер алатын күш болады. Сол үшін де бір өміріңіз де жақсарады. Ақыретіңіз де жолға түседі. Сізбен біздің міндетіміз сондай қиыншылыққа түскен бауырларға қол ұшын беруіміз керек ағай. Оларға барынша көмектесуіміз керек. Жағдайын сұраңыз. Дүние ешкімге тұтқа емес. Азаяды деп ойлайсыз, жоқ, бірақ біреудің бір жағдайын жақсартатын болсаңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады. Кімде кім дүниеде бір мұсылманның қиыншылығын кетіретін болса, Аллаһ тағала қиямет күні оның қиыншылығын кетіреді дейді. Қияметтің қиыншылығының алдында дүниенікі түк емес ағайын. Кеше осы жер сілкінісі басқа тағысы тағы болды, Алматыда көрдіңіздер, ажиотаж болды. Бір-бірін ұмытып, жалаңаш төменге түсіп кетіп, көлігіне отырып қашып шығып, бір-біріне хабарласып, әй, мамамды ұмытып кетіп, мамаңды аласаңдаршы деп бауырлар бір-біріне звондап жатты. Дүниенің өзінің қиыншылығында қашып, әке-шешесін бір-бірін танымай қашып жатыр. Қияметтің күні Аллаһ тағаланың өзі айтады: "Яума яфирру мар'у мин ахихи", кісі өзінің бауырынан қашады, "ва уммихи ва абихи", анасынан, әкесінен қашады, "ва сахибатихи ва банихи", әйелінен қашады, өзінің жарынан қашады кісі. Балдарынан қашады дейді. Не үшін қашады?
соңчалык кыйындык күндө менен бир нерсе сурап калмасынчы. Онун кукун өтөмөгөн болсам менен талап этпесинчи мына жерде кеп жагымдан алмасынчы деп кашады бир-биринен. Сондай кыйын күндө Алла субхана ва тааля кыйынчылыгын кетирет дейт. Кимдин мына дүйнөдө бир мусулмандын кыйындыгын кетиретин болсо, сондай халге түшүп калып жаткандар бар ма? Билемиз ба? Барынча кол ушун берүүгө тырышуубуз керек. Мына Аксак Темир Баязитти колго түшүрүп, алдына алдырган кезде Баязитти алып келди. Бөкүрөйүп калган кыйсык. Сонда Аксак Темир күлгөн экен. Күлгөн кезде Баязит ренжип, "Сен маган менин халиме күлмө. Менин басыма түшкөн күн саган да түшүү мүмкүн, дүйнө туткай эмес." Сонда эй тагдырды мен де билем тураксыз экендигин. Мен оган күлүп жаткан жокмун. Мен секилди аксак пен сен секилди бүкүргө кыйсыкка дүйнөнү бере салган Кудай. Кудайдын козунда дүйнөнүн эч кандай салмагы жок экендигин мен түшүндүм деген экен. Бул мал, мүлк, патшалык, дүйнө Алланын алдында эч кандай салмагы жок. Бар болсо ул Карунга бермес эт, Фараонго бермес эт. Алла субхана ва тааля баршамыздын соңумузду кайрылы кылсын. Жаңа айтып отурмуз тагдыр деген нерсе деп. Имандын шарттарынын бири тагдырдын ичинде жакшылык да, жамандык да Алладан. Бирок сиз менен бизге бекитилген дүйнө аракет жасап, карап калуу эмес. Аракет жасайсыз. Себеби Алла субхана ва тааля сизди соңгу сатыңызга дейин сынайт. Жана сынактан өткөн сайын Алланын кузурунда даражаңыз жогорулат. Жогорулайт. Университетте, мектептерде эмтихандар болот не үчүн? Баланы одан кейинги сатыга өткөзүү үчүн. Бурундары болушу эт мектептен мектепке калып койт деген, э? Эстейтин эдик. Көрдүк да. Мектептен класстан класска, сыныптан сыныпка калат. Неге? Өтө алмат себеби. Оган берилген сол 9 ай бою окутулган дүйнөнү берилип аткан нерсени тапшыра алмады, өтө алмады, сол жакта калды. Казыр энди өтүп кете береди го энди. Көрсөткүч төмөндүп кетпесин деп өткүзүп бере беребиз. Дәл солай Алла субханаху ва тааля пенделерді сынайды, сынақ береді. Сынаққа сабыр еттіңіз ба, шыдадыңыз ба, Алла субханаху ва тааля көтереді. Мүминнің ісі ғажап деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ерекше бағалайды. Ол мүминнен басқа ешкімге берілмейтін дүние. Ол не екен, я Расулалла? Оның басына қуаныш келетін болса, ол оған шүкір етеді дейді. Сөйтіп ол оған сауап болып жазылады. Екінші хал, қандай хал? Оның қарама қарсы кыйынчылык келетин болса, өзү осу экөөнүн арасында өтөт өмүрүбүз. Кыйындык келди ма, мүмин ол үчүн сабыр этет. Әйел менен урушту, баласы тыңдамай жатыр, көшөдө, жумусунда, тагысын тагы келип жатыр. Сабыр эткен үчүн Алла субхана ва тааля он тобогун сабап кылып жасат. Бул мүминден башка эч кимге берилмейтин нерсе дейт. Сол үчүн башка кайгы келди ма, сабыр этүүдү үйрөнүбүз керек. Бирок сабырды тилемеңдер дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Әлгі қиыншылық келген кезде шыдап өзгенді кешіріп жіберген бұл ұлы істерден. Алла Тағаланың өзі Құран Кәрімде мин азмил умур дейді, ұлы істерден. Бірақ сол сахабалардың, тәбиғиндердің немесе пайғамбарлардың өмір баянын оқып, мен де басыма сондай сынақ келсе екен, мен де шыдасам. Өйткені Алла Тағала Құран Кәрімде сабыр етушілердің сауабы шексіз болады дейді. Шексіз сауапқа мен де иеленсем деген ойға бармау керек. Неге сынақ келетін болса адам шыдай алмай қалады екен. Алла субхана ва тааля қиындығынан баршамызды сақтасын. Алла субхана ва тааля сондай қиыншылыққа түсіп қалып жүрген бауырларымыз болатын болса Алла тағала қиындығын жеңілдетсін. Кейде қиналғаннан мешітке келетіндер бар. Арамызда бар болса бауырларымыз айтарымыз Алла субхана ва тааланың берген амаратына қиянат жасамаңыз. Шыдаңыз, сабыр етіңіз. Алла тағала алдында жақсы күндерді нәсіп береді. Өйткені Құранда уәдесі бар. Инна маал усри юсра деген қиыншылық келді ма, артынан міндетті түрде жеңілдіктер де келеді. Алла субхана ва тааля сіз бен біздің естігенімізге амал етуді нәсіп етсін. Амалымызды ықыласты құлдардың қатарынан етсін. Басына қиындық түскен бауырларымыздың қиындығын Алла тағала жеңілдетсін. Ауырып жүргендер болса шипа берсін. Сапардағылардың сапарын сәтті етіп, қарызға батқандардың Алла тағала қарызынан құтылуын нәсіп етсін. Әрбіріміздің өле өлгенше тура жолдан тайдырмасын. Бір рахметке.